Эфирде білімпаздар сайысы зерде. Қайырлы күн қымбатты телекөрермен. Халық пен халықты, адам мен адамды теңестіретін нәрсе білім деп. Мұхтар Әуезов айтқандай, білімді жанның болашағы жарқын болмақ. Бүгінгі ойынымызды бастамас бұрын шәкірттермен таныс болыңыздар. Жаңаөзен қаласы нөмірі 8-ші орта мектептің 9-шы сынып оқушысы Гаухар Тұрарова. Аянгүл Темірхан, Қарақия ауданы нөмірі 5-ші орта мектептің 9-шы сынып оқушысы. Ақтау қаласы экономикалық лицейдің 9-шы сынып оқушысы Таңгүлі Жұбаныш. Және Тілектес Довлетова, Мұнайлы ауданы нөмірі 9-шы орта мектептің 9-шы сынып оқушысы. Сонымен қатар сайыскерлеріміздің білімін сарапшымыз облыстық дарын қосымша білім орталығының психолог маманы Шолпан Азизова ханым саралайтын болады. Зерде зияткерлік телесайысы 4 кезеңнен тұрады. Олар бәйге, таңдау табыс, тіл білгірі және ой жүрік. Алғашқы кезеңнің шартымен таныс болыңыздар. Қазір тест түрінде ортақ 12 сұрақ оқимын. Әр сұраққа жауап ретінде 4 нұсқа беріледі. Берілген нұсқалардың ішінен дұрыс жауапты тауып, тетікті бірінші болып басуларыңыз керек. Әрине, бұл жерде шапшаңдық қажет. Егер алғашқы сайыскердің жауабы дұрыс болмаса, дұрыс жауапты өзім оқимын. Ал дұрыс жауап бермеген қатысушы келесі сұраққа жауап беру мүмкіндігінен айырылады. Әрбір дұрыс жауапқа 10 ұпайдан саналатын болады. Ендеше 100-ден жүйрікті анықтаймыз бәйге. Дайынсыздар ма? Сәттілік. Алғашқы сұрақ. Тілдің ең кіші бөлшегі А. Сөз, Б. Буын, С. Жұрнақ, Д. Дыбыс. Аянгүл. Дыбыс. Жауап дұрыс. Сын есімдерден болған синонимдерді көрсетіңіз. А. Өң, сәлемдесу, түр, түс. Б. Салмақты, сабырлы, байыпты, ұстамды. С. Ұстамды, байыпты, ажар, кескін. Д. Түс, келбет, пішін, рең, дидар. Өткізгіштің жұмысы 400 джоуль. Тоқ күші 40 ампер. Өткізгіштің 3 минут ішіндегі кедергісі. А. 0.10.14 ом. Б. 0.10.11 ом. С. 0.10.12 ом. Д. 0.10.22 ом. Гаухар. Жауап С. 0.10.12 ом. Жауап қате. Дұрыс жауап А. 0.10.14 ом. Сіз келесі сұраққа жауап беру мүмкіндігінен айырылдыңыз. Келесі сұрақ. Табиғаты гравитациялық күшті табыңыз. А. Тіреудің реакция күші. Б. Дөңгелектің үйкеліс күші. С. Жіптің тартылу күші. Д. Ауырлық күші. Тілектес. Д. Ауырлық күші. Жауап дұрыс. Келесі сұрақ. Қабыршақтылар отрядының өкілі. А. Гаттерия. Б. Жылан. С. Бақа. Д. Өрмек. Қылмыс жасаған жасөспірім неше жастан қылмыстық жауапқа тартылады? А. 16 жастан. Б. 18 жастан. С. 17 жастан. Д. 20 жастан. Тілектес. А. 16. Жауап дұрыс. Келесі сұрақ. Конституция қабылданған мерзім. А. 1995 жыл. Б. 1997 жыл. С. 1993 жыл. Д. 1992 жыл. Тілектес. А. 1995 жыл. Жауап дұрыс. Келесі сұрақ. Глаголы в русском языке имеют два вида. А. Превосходный, сравнительный. Б. Простой, составной. С. Совершенный, несовершенный. Д. Действительный, страдательный. Тілектес. Совершенный, несовершенный. Жауап дұрыс. Келесі сұрақ. Шоқан кімнің айтуымен Қозы көрпеш Баян сұлу ер көкше дастандарының бірнеше нұсқасын жазды? А. Тезек төре. Б. Шөже ақын. С. Мұрат ақын. Д. Жанақ ақын. Таңгүлі. Жауап қате, дұрыс жауап Жанақ ақын. Сіз келесі сұраққа жауап беру мүмкіндігінен айырылдыңыз. Коммуникативті қарым-қатынас дегеніміз. А. Ой, ақпарат, идеялардың алмасуы. Б. Адамдардың өзара әрекеттесуі. С. Адамның объектілерді бағалауы. Д. Адамдардың бірлесіп өмір сүруі. Тілектес. А. Ой, ақпарат, алмасуы. Жауап дұрыс. Жоғары жетістігімен, жаңалығымен және қоғамдық маңыздылығымен ерекшеленетін қызмет. А. Қабілет. Б. Зияткерлік. С. Дарын. Д. Талант. Тілектес. А. Қабілет. Жауап дұрыс емес. Дұрыс жауап С. Дарын.
Келесі сұрақ. Осы айналымның соңғы сұрағы. Платон шығармашылық қызметті қалай бағалаған? А. Саналылық пен санасыздықтың синтезі. Б. Құдайдың сол адамға берген сыйы. С. Түйсіктің көрінісі. Д. Нәтиже тудыратын еңбек. Аянгүл. Құдайдың сол адамға берген сыйы. Жауап дұрыс. Осымен алғашқы айналымның қорытындысына кезек береміз. Алғашқы айналымның қорытындысы бойынша Гауһарда 10 ұпай, Аянгүлде 20 ұпай, Таңгүлде 0 ұпай, Тілектесте 50 ұпай. Ойыншыларымыз алғашқы айналымнан ақ белсенділік танытты. Келесі кезеңде дәл осындай тартысты болады деген ойдамыз. Олай болса, екінші айналымның шарты мынадай. 5 сұрақтан әзірленген 3 яшық ұсынылады. Әр яшықта көрсетілген ұпай санына байланысты сұрақтар күрделене түседі. Ойында алғашқы айналымды аз ұпай жинаған ойыншы бастайды. Сайыскер өзіне тиесілі сұраққа жауап бере алмаса, менің қарсыластар деген сөзімнен кейін түймені бірінші басқан ойыншы жауап беруге толық мүмкіндігі бар. Жауап дұрыс болса, сол яшықтың ұпайын аласыздар. Кітап оқығандыкі, білім тоқығандыкі деп екінші айналымға кезек береміз. Таңдау табыс. Алғашқы айналымның қорытындысы бойынша ұпайы төмен қатысушы Таңгүлі яшық таңдауы мүмкіндігі сізде. Өнерліге өріскен 20. Өнерліге өріскен 20. 1966 жылы Қазақстанның халық әртісі атағын алған кім? Орыс деректерінде қыпшақтарды қалай атаған? Дұрыс жауап. Орыс деректерінде қыпшақтарды полушылар немесе далалықтар деп атаған. Келесі таңдау мүмкіндігі. Аянгүл, сізде қай яшық таңдаймыз? Туған жерім тарихы 10. Туған жерімнің тарихы 10. Гәкку әнінің авторы? Бибігүл Төлегенова. Келесі таңдау мүмкіндігі Таңгүлі сізде. Туған жерімнің тарихы 30. Қазақ мемлекетінің алтын ғасыры атанған қай ханның билік еткен кезеңі? Тәуке хан. Жауап дұрыс, 30 ұпай. Таңгүлі сіздің еншіңізде. Келесі таңдау кезеңі Гауһар сізде. Қай яшық? Таңдау кезегі. Мейрамбек Беспаев. Жауап дұрыс, 30 ұпай. Тілектес сіздің еншіңізде. Келесі таңдау кезегі. Тілектес, қай яшық таңдаймыз? Жағрафия 10. Жағрафия 10. Оңтүстік материк жағалауын Үнді мұхитын зерттеп көптеген аралдар ашқан саяхатшы. Кристофор Колумб. Жоқ, жауап дұрыс емес. Қарсыластар. Фернан Магеллан.
Өрскен 40. Нерлі өрскен 40. Халқаралық ЮНЕСКО ұйымы әлем әртісі 2005 жылы Америка құрама штаттарында әлемнің ең үздік әйелі атты энциклопедияға енген шет елдерде халқаралық скрипкашылар сайысында лауреат атанған. Қарсыластар. Олай болса, дұрыс жауап Айман Мұсаходжаева. Құрғыпай өзіміздің еншімізде қалады. Келесі таңдау мүмкіндігі Гауһар өзімізде. Туған жерінің тарихы қырық. Туған жерінің тарихы қырық. 15-ші ғасырдағы сәулетті ескерткіш салынған Рабиға Сұлтан бегімнің тегі. Солтүстік Америкадағы биік шөптерден тұратын дала. Жауап жоқ. Қарсыластар. Олай болса, дұрыс жауап прерий деп аталады. Келесі таңдау кезегі тілекте сөзіңізде. Жағрафия 50. Жағрафия 50. Малиус боката алмасының жабайы түрлері өсетін қорық. Ақсу жабалы. Жоқ, жауап дұрыс емес. Қарсыластар. Рабат дегеніміз ең сыртында орналасқан қарапайым. Және балет театрының соло әншісі, Қазақстанмен бірге Татарстанның халық артисі 2005 жылы құрмет орденімен марапатталған кім? Майра. Жоқ, жоқ. Гауһарда 0 ұпай, Аянгүлде 60 ұпай, Таңгүлде 70 ұпай, Тілектесте 50 ұпай. Жалпы қорытынды Гауһарда 10 ұпай, Аянгүлде 80 ұпай, Таңгүлде 70 ұпай, Тілектесте 100 ұпай. Жалпы ұпай қорытындысы бойынша ұпайы төмен қатысушы Гауһар сізді ортаға шақырамыз. Бүгінгі сайыста белсенділік танытқаныңыз үшін көп-көп рахмет. Тіл білгірі кезеңінде сіздерге қазақ тілінде жұмбақтар жасырылады. Сіздер жұмбақтың жауабын тауып, орыс және ағылшын тілдеріндегі аудармасын айтуларыңыз керек. Егер жауабын үш тілде айтсаңыз 30 ұпай, екі тілде айтсаңыз 20 ұпай, ал сәйкесінше сол сөзді табумен ғана шектелсеңіз 10 ұпай беріледі. Ал егер сайыскер жұмбақтың жауабын таба алмаса, менің қарсыластар деген сөзімнен кейін басқалардың жауап беруіне болады. Ойынша
Дұрыс жауап қайшы, орша, ножницы, ағылшынша скальпер. Келесі жұмбақ, таңғылы сізге, мұқият болыңыз. Шіркіннің өзіне обалақ, жүреді аяқта домалап. Доп. Жауап дұрыс. Мяч and ball. Жауап дұрыс, 30 ұпай таңғылы сіздің еншіңізде. Келесі жұмбақ, тілекте сізге. Қарап тұрсаң өзіңе, сурет түсер көзіңе. Ол суретің ұқсайды тура сенің өзіңе. Айна. Жауап дұрыс. Айна. Зеркало орыс тілінде. Ағылшын тілінде. Жауап жоқ. Аянгүл. Мирор. Жауап дұрыс. 20 ұпай тілекте сіздің еншіңізде, 10 ұпай Аянгүл сіздің еншіңізде. Осымен үшінші кезеңді қорытындылаймыз. Ұпай санына назар аударыңыздар. Үшінші айналым қорытындысы бойынша Аянгүлде 10 ұпай, Таңгүлде 30 ұпай, Тілектесте 20 ұпай. Жалпы қорытынды Аянгүлде 90 ұпай, Таңгүлде 100 ұпай, Тілектесте 120 ұпай. Жалпы сайыстың қорытындысы бойынша ұпай өтемен қатысушы Аянгүл сізді ортаға шақырамыз. Аянгүл, алдағы уақытта бағындырар белестеріңіз көп болсын. Рахмет. Келесі кезең ой жүйріктің ережесі мынадай. Қос қатысушыға ортақ логикалық тапсырма беріледі. Ойлану уақыты 1 минут. Ұпай саны бойынша жеңіп келе жатқан сайыскер бірінші болып жауап береді. Бұл уақытта екінші қатысушы жауапты естіп қоймау мақсатында судья сыртына шыға тұрады. Егер нақты жауап болса 20 ұпай, ұқсас жауапқа 10 ұпай дұрыс немес немесе мүлдем жауап жоқ болса ұпай есептелінбейді. Дайын болсақ іске сәт. Логикалық сұрақты оқимын. Парашютшы бір қалыпты және түзеу сызықты қозғалыс жасап төмендеп келеді. Қандай денелердің әсерлері теңгерілетінін түсіндіріңіздер. Ойлануға уақыт кетті. Берген уақыт аяқталды. Сайыс қорытындысы бойынша ұпай өтемен қатысушы Таңгүл, сізді студия сыртына шыға тұрыңыз өтінеміз. Логикалық тапсырма бойынша тілектес жауабыңыз. Парашют жерге қатысты қозғалып келеді. Парашют жерге қатысты қозғалып келеді. Жауабыңыз қабылданды. Сіздің жауабыңыздың дұрыс бұрыстығын келесі қатысушының жауабынан кейін білетін боламыз. Студияға қайтадан Таңгүліні шақырамыз. Таңгүл, сізге логикалық тапсырманы тағы бір рет қайталап оқимын. Парашютшы бір қалыпты және түзу сызықты қозғалыс жасап төмендеп келеді. Қандай денелердің әсерлері теңгерілетінін түсіндіріңіздер. Түсу күші мен тірек күші теңгеріледі. Жауабыңыз қабылданды. Ендеше дұрыс жауапты оқимын. Жерге тартылыс ауаның кері итеру әсерімен және оның кедергісімен теңгеріледі. Жауаптың дұрыс бұрыстығын анықтау үшін сарапшымызға сөз кезегін береміз. Қос қатысушының да жауабы дұрыс емес, сондықтан ұпай берілмейді. Жалпы ұпай саны Таңгүлде 100 ұпай, Тілектесте 120 ұпай. Жалпы ұпай саны бойынша ұпайы төмен қатысушы Таңгүлі сізді ортаға шақырамыз. Алда әлі талай сайыстардың жеңімпазы болатыныңызға сенімдіміз. Сәттілік. Облыстық білім басқармасы мен Маңғыстау арнасының бірлескен жобасы Зерде зияткерлік телесайысының 90 айындағы тағы бір апталық ойынның жеңімпазы анықталды. Ол Тілектес Давлетова, Мұнайлы ауданы нөмірі 9-шы орта мектептің 9-шы сынып оқушысы. Тілектес, сізді ортаға шақырамыз. Бүгінгі жеңісіңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Осы сәтті пайдаланып айтарыңыз болса, мархабат. Мен мектебіме және мектебімдегі осы ұстаздарыма алғыс білдіремін. Осымен тағы бір апталық ойынды аяқтаймыз. Келесі сенбіде Маңғыстау арнасында жүздескенше аман сау болыңыздар. Білімді болсаңыз, өзімді тартамыз.
бағыңды сынап көрсең де.